Теректі ауданда мемлекеттік бағдарламаның аясында. Үш қабатта 36 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысы басталды. Жоба бойынша аталмыш баспана пәтерге зегінде тұрған азаматтарға табысталмақ. Бүгінгі таңда ауданда 652 азамат баспанаға мұқтаж. Тұрғын үйді жоспар бойынша келер жылы табыстау керек болса да, мердігер құрылыста биылғы жылдың соңына дейін бітіреміз деп отыр. Началось строительство 30. Бұл жерде үш қабатты 36 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Жоба 2 жылға жоспарланған, алайда біздер бұл жобаны уақытынан бұрын аяқтауды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда 6 техника, 15 адам жұмыстанып жатыр. Құрылыс материалдарының барлығы сатылып алынуда. Ал бұл аудан орталығында өткен жылдың қыркүйегінде құрылысы басталған 16 жер үйдің бүгінгі келбеті. Баспаналардың баршасы нұрлы жер бағдарламасының арқасында. Бой түзеген аудан әкімшілігі баспаналардың баршасы пәтер кезегінде тұрған азаматтарға табысталатын болады дейді. Қанша уақытта салдыңыз? Облыс әкімі теректі ауданына жасаған жұмыс сапары барысында тұрғындармен кездесті. Ауыл ақсақалдары аудан көлемінде атқарылып жатқан жұмыстарға оң баға берді. Тұрғындармен кездесу барысында өңір басшысы құрылысы аяқталған баспаналарды абаттандыру ісін қолға алуды және жасыл желекті күтіп ұстауға тапсырды. Тұрғындармен кездесіп, сөйлесіп, ақылдасып, өздеріңіздің ой пікірлеріңізді біліп, солай қазір аралап жүрміз ауданда. Енді жасалып жатқан жұмыс бар ғой. Президенттің бағдарламасы, нұрлы жер бағдарламасы бойынша жаңа мына кіреберіс жерде үй салынып жатыр. Қаладағыда үй салынып жатыр бізде. Өңірімізде ең өзекті мәселелердің бірі тасжолдың сапасы болып тұр. Қазіргі таңда теректі ауданында Подстепный, Федоровка, Ресей Федерациясының шекарасынан Алғабас станциясына дейінгі тасжол жөнделіп жатыр. Жол 4-ші санатты болмақ. Оның ұзындығы 19.393 шақырымды құрайды. Алғабас станциясына дейінгі тасжолдың күрделі жөндеу жұмыстары өткен жылдың 90 айында басталып, келер 2019 жылы пайдалануға беріледі. Жобаның жалпы құны 2,597 миллиард теңгені құрайды. Жоспарда қазіргі биылғы қаралған 11 километрді осы июль айында толыққанды бітіреміз. Оны ары қарай жасай берсеңдер қайтеді біз енді қаражат? Жылдың соңына дейін нетеміз ғой. Қаражат қаралса жасаймыз? Обсудим. Ал бұл аудан көлемінде өсімдік және мал шаруашылығын 2004 жылдан бері қолға алған Махорин шаруашылығы. Былтырғы жылы аталмыш шаруашылық 800 гектар жерге егіс салып 549 тонна болатындай өнім алған. Бүгінгі таңда бұл шаруа қожалығында 70 адам жұмыс жасап жатыр. Сондай-ақ бұл шаруашылық асыл тұқымды мал өсіру ісінде қолға алған. Бүгінде қожалықтың мал қабылдайтын ветеринарлық пункті мен мал өсіретін арнайы орын жабдықталған. Теректі ауданында мал шаруашылығын қолға алған кәсіпкер субсидия мәселесін көтерді. Былтырғы жылы малға арналған өнімі аз шығып, соның салдарынан биылғы қыста біраз қиындық туындады дейді. Біз погодных условий житняк. Ауа райына байланысты мал азығы ашықты. Былтырғы жылы соның салдарынан қыста біраз қиналып қалдық. Биылғы жылы 3,7 гектар жерге мал азығын ектік. Қазіргі таңда 1300-ден астам мал басы бар. Біздер жыл соңына дейін оның санын 1600-1700-ге дейін өсіруді жоспарлап отырмыз. Биылғы жылы теректі ауданына қарасты 7 ауылға газ барады. Сондай-ақ Сарыөмір ауылында 48 орындық балаларға арналған сауықтыру орталығы да жақын уақытта пайдалануға берілмек. Жобаның жалпы құны 101 миллион теңгені құрайды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы.